Ал облыстық полиция департаменті балаларға арнап жедел басқару орталығына экскурсия ұйымдастырды. Жасөспірімдер бейнен бақылау жүйесінің басқару пульттерін ұстап көріп, қаланы биіктен тамашалауға мүмкіндік алды. Жыл басынан жедел басқару орталығындағы бейне бақылау камераларын көмегімен Петропавл жолдарында 6000-нан астам құқық бұзушылық анықталды. Көбінесе қырағы сақшылар жүргізушілердің рөлде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесуі, қауіпсіздік белдігін тақпауы, жаяу жүргіншілердің жолдың белгіленбеген жерінен өтуі сияқты фактілер тіркеген. Бүгінгі экскурсияның негізгі міндеті жедел басқару орталығының жұмысын көрсете отырып, балаларды жол жүрісі қағидаларын қатаң сақтауға шақыру. Бүгін қалалық мектеп оқушыларының қатысуымен полиция департаментінің ғимаратындағы жедел басқару орталығында оқушыларға экскурсия жүргізілді. Онда полиция қызметкерлері оқушыларға құқық бұзушылықтарды қалай анықтау екендігін бейне камераларын көрсету арқылы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Балалар облыс орталығы жолдарындағы жағдайды бақылады. Инспекторлар ереже бұзушылықтарды бейне камералар арқылы қалай анықталатынын көрсетті. Облыстық полиция департаментінің кішкентай қонақтары өздері қалаған көше мен жолдарда болып жатқанның барлығын көздерімен көрді. Мен адамдарды көше машиналарды биіктен көрдім. Күсті болды. Танымдық экскурсия облыстық полиция ведомствосының музейінде аяқталды. Жол қозғалысының кішкентай қатысушылары қозғалысты реттеушінің белгілерімен танысты. Тәртіп сақшыларының айтуынша, осындай ерекше сабақтар жол үстіндегі тәртіпті нығайтуға және балалардың жол көлігі жарақатының алдын алуға септігін тигізбек. Жыл басынан облыс жолдарында балалардың қатысуымен 17 жол көлік оқиғасы тіркелген. Аяулым Жолмұқанова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.